айтыскер, ақын, жыршы, әнші, иә? Дұрыс айтып отырмын ғой, иә? Бөкен Жігер мырза қонаққа келіп отыр. Өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Қазір біздің операторларымыз көрсетсінші, қараңыздар, қаншама аспап тұр мына. Бөкен мырзаның қасында гитара, үш ішекті домбыра, қобыз, екі ішекті домбыра және де сырнай, сыбызғы бар. Кешіріңіз енді. Міне, тамаша. Қош келдіңіз. Қош көрдім. Көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Иә, өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Рахмет. Бұдан басқа тағы қандай аспаптарда ойнай аласыз? Енді жалпы аспаптың санында емес, сапасында ғой. Әрине. Бәрін тырысып үйренуге болады, бәрін үйренуге. Бұдан басқа енді жаңағы шаң-қобыз деген аспаптар, дәстүрлі аспаптардың жаңағы барлығында ойнауға болады. Өзімізге тән дәстүрлі қазақи аспаптар жетіген сияқты. Иә, үйрендім деп жатсыз ғой, осы ретте заңды сауал туындайды. Бір аспапты жақсылап меңгеру үшін, ойнау үшін, иә? Ән орындау үшін жаңағы жыр бар. Қанша уақыт кетеді? Бір аспапты меңгеру үшін көп уақыт кетеді негізі. Оған жыл кетуі мүмкін, бәлкім екі жыл кетуі мүмкін. Ол адамның өзінің жаңағы қабылдауына байланысты ғой. Енді мен осы домбыраны өзім жақсы меңгергем деп есептеймін өзімді. Құлағында ойнайсыз, иә? Иә. Енді қобызды да жақсы меңгергем деп есептеймін, бірақ жаңағы әндерге келгенде. Енді күй тарту жағына оған әлі дайындалу керек, жаңағы басқышынан өту керек қой әр нәрсенің соғысаған. Енді сыбызғыда жақсы ойнаймын. Бір аспапты меңгеру үшін кейбір кезде бір жылдың өзі аздық ету мүмкін деп жатсыз ғой, иә? Сонда сіз қанша жасыңызда бастадыңыз бұлардың барлығын меңгеруді? Тоғыз жасымнан бастап домбыраны үйрене бастадық. Енді бәріміз домбырамен бастадық қой, екі ішекті домбырамен. иә иә. Сол тоғыз жасымыздан бастап сол өнердің жетегінде келе жатырмыз қазір. Жақсы, енді гитараны күнделікті өмірде, отырыстарда, қонақтарда көреміз, әрбір үйде бар деп айтуға болатын шығар. Домбыра да сондай, қазақтың қара домбырасы әр үйдің төрінде ілініп тұратын, міндетті түрде шерте алатынымыз бар, шерте алмай жатамыз. Бірақ енді қобыз ерекше бірден көзге түседі және де әлеуметтік желілерде сіздің осы қобызбен айтысқан видеоларыңыз бар. Қазір біз көрсетсек деп отырмыз. Бірге тамашалайық, құрметті көрермен, сіздер де көріңіздер. Міне, иә, дәл осы видео мені де таң қалдырды. Көрген кезде енді бірден елең ете қаласың, иә? Бұл идея, ой, қайдан туындады, не себепті қобыз? Енді өзіңіз елестетіңізші, айтыскерлердің барлығы жиналады, әрқайсысының қолында мына қазақтың қара домбырасы әдеттегідей, ал сіз қобызбен кіріп келесіз, бірден көзге түсесіз. Енді байырғы бабаларымыз, жыраулар, қанға да айтқан жыраулардың бәрі қобызбен айтқан ғой жырды. Сосын жаңағы мынау Шоқан Уәлиханов бабамыздың естелігінде жазады екен жаңағы. Біздің мынау қобызбен айтылып жүрген әндеріміз қазір жеңілден домбыраға ауысып бара жатыр деп. Бізде ол байырғыдан бар нәрсе. Сосын енді мынау өзім айтыс ақыны болғаннан кейін, айтысып жүргеннен кейін, додаға түсіп жүргеннен кейін, неге қобызды білгеннен кейін қобызбен шықпасқа, неге сол дәстүрді жаңғыртпасқа. Енді бірақ айтыста аспап емес сөздің бәсекесі ғой. Сосын кішкене елге де жаңалық болсын, рухани жаңғыру деп жатамыз. Осына қобызымыз дәріптеле берсін деген мақсатпен қазір таңда сол айтыста қобызбен шығып жүрген жайымыз бар. Енді қобыз туралы айттық, сөзімізге дәлел болсын. Ойнап берсеңіз, иә? Тыңдағымыз келеді. Күнделікті тыңдай бермейміз ғой.
бәрі келді, тамаша. Қобызды көрген бетте бірден енді есімізге қорқыт атамыз түседі ғой. Сыр елі, жыр елі деп жатамыз. Ол жаққа жолыңыз түсті. Болып қайттыңыз, сапарыңыздың мақсаты қандай еді? Осы 27-ші, өткен айын 27-ші күні. 42 айын. Жаңағы Кете Жүсіп Ешниязұлы бабамыздың 150 жылдығына, жаңа тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған республикалық жыршы жаулардың бәсекесі өтті. Сонда үшінші орынды иелеп қайттым. Сыр өңірінен рахмет. Тамаша. Иә, енді жыраулар, жыршы деп әңгіме қозғадық қой. Жалпы қанша жырды жатқа білесіз? Мен қазірге бір-екі дастан ғана жатқа білемін. Енді соны енді жаттап. Жаңағы сырдың мақамымен болсын. Біздің мақам көп қой қазақта. Батыстың мақамымен болсын. Соны айтып елге, жұртқа дәріптеуге тырысып жүрміз. Енді тікелей эфир уақытымыз өте шектеулі, иә? Қаншама аспапты бір өзіңіз студияға арнай алып келдіңіз. Әр қайсында бір-бір ойнап беріңізші. Жақсы-жақсы. Иә, оны осынша аспапта ойнау білет деп айта бергеннен гөрі бір рет тыңдаған жақсы сияқты. Сызғы деген аспабымыз, байдан қазақтың аспабы. Сондан бір кішкене бір күйдің басын қайдай. Аха, жақсы. Иә, енді сіз алып келген аспап гитара. Енді гитараны... Өзіңізден енді қонақ кәде сұраймыз ғой. Сол кезде сіз ән орындайсыз шекті домрамен, иә? Иә, иә. Жақсы, онда оны соңына қалдырайық, ал. Енді гитараны... Гитараны... Бала кезімізден... Боз бала шақта, иә, ауылда, кеш құрым... Кеш құрым... Қыздарға ән салып... Енді домбыра, кезек домбырада, ал жақсы, өзіңізге ұсынайын. Күшті. Енді адамның бәріміздің екі қолымыз бар ғой, мүмкіндік болса, мұна аспаптардың барлығын қосып тамаша бір ансамбль жасауға болатын сияқты, иә? Иә, ол үшін шәкірттер біреу керек шығар, бәрін үйретіп, бәріне құдай қаласа, сонда жұмыстармен алдағы уақытта айналысамыз деп ойлаймыз. Иә, енді өзіңізден қонақ кәде сұраймыз. Келдіңіз, әннен шашу шашыңыз, таңғы көңілге, таңғы позитив сыйлап көрерменге. Мынау шүректі домбыра деп аталады, қолымыздағы аспап. Бұл жаңағы біздің мынау Шығыс Қазақстан өңірінде дәріптеліп, сол жақта қатты дамыған. Енді бұны мен жаңағы осы экран алдындағы тыңдармандарға, көрермендерге, мынау арғы беттегі Қытай қазақтарының ішіндегі бір ешқандай эфирге шықпаған, көп тыңдалмаған бір ақ жайқан гүл деген қалғанын алып келіп отырмын бүгін. Соны рұқсат болса орындап берсе. Сау кесер? Жетті домбырамен. Ал жақсы, тыңдай. Ha
алыс аудан кеткенде қимас қалқамақ көзге күйек болды ғой біз жүрген жер ақ жайхан көл шайлайдей бізді Дәйін менің мүнгенім құлағынан ол сені күттім аудан құлағынан ақ жайхан көл шайлайдей біздің Сам тұрсам ойымнан бір кетпейсің ол күміс күлкің сыңғырлап құлағымнан ақ жайқан гүл шайлайдей келді. Рахмет, Бөкен Мырза. Рахмет, рахмет. Я енді эфир уақыты шектеулі деп бағанадан бері айтып жатырмыз ғой. Я сіздің тамашаңызды эфирден түс уақыты тыңдаймыз міндетті түрде. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге мың да бір рахмет. Айыпқа бұйырмаңыз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін. Бүгін бізде қонақта болған Бөкен Жігер, айтыскер, ақын, әнші, жыршы. Арнамыздан алыстамаңыздар.